семинарда масал ве масал терапия ярдымынен, а ана тіліне севгі насыл ашлана жағыны огрете жекміз, ве талиле жекміз. Бу семинарда уч мастер-класта масал аңнатуының эмиеті, гаджет телефон заманында баланың инкишафына оларының тесірі, ве масал балаға насыл бір рух бергеніна, ана тілінде нутық инкишафына тесірі аққында лаф ете жекміз. Сегодня хотелось бы поделиться опытом в изготовлении книг-самоделок с дизайнерским оформлением и в сочинении сказок педагогами Симферопольского района, которые работают в группах с крымско-татарским языком, либо с изучением русского и крымско-татарского, то есть в билингвальных группах. В данных книгах сказки на двух языках. Это очень интересно, очень красиво. Шын мевзусы қырым-татар масалларын интерактив шекілінде аңнатуф методикасын ачықлайжақмыз. Біздің педагогларымызын вазифесі айрыжа уйдырып отырмаймыз біз бір шейіне, біз халық масалларыны, халқымызның икметіні, бұл масалларда мүджесемленген халық икметіні, халық фікіріні аңнатмақ, біздің тілімізде аңнатмақ, ве біздің тіліміздің ашылап, менталитетіміздің ашылап, тербияламақ балаларыны. Біздің мақсадымыз жоқ.